Жыл қортынсы бойынша қаланың бюджеті 41,3 миллиард теңгені құрады. Сала мамандары 2018 жылға деп бектілген қыруар қаржының басым көпшілігі әлеуметтік салаға бағытталып жұмсалғандығын атап өтті. Алайда бюджеттің қаржысына біраз өзгерістерде енген. Сондай қалалық мәслихаттың депутаттары келер жылға бюджетті де бекіткен еді. 2019 жылғы бюджет 39 миллиард теңгеден басталмақ. Бұл биылғы көрсеткіштерге қарағанда 46% көп. Келер жылдың бюджеті 39 миллиард 160 миллион теңгемен басталатын болады. Бюджет көлемінде биылғы жылы басталған 13 үйдің құрылыс жұмыстарының аяқталуына 5,1 миллиард теңге қарастырылды. Сонымен қатар 4-ші және 8-ші жылыту магистралдарын қайта жаңғырту жұмыстарына, су құбырларын қайта жаңғырту жұмыстарына қаражат қарастырылып отыр. Сонымен қатар мектеп мұғалімдерінің әртүрлі белгіленген қосымша ақы төлеуіне 2 миллиардтың үстінде қаражат қарастырылды. Және азаматтық қызметшілердің жекелеген санаттарының жалақының көтерілуіне 1 миллиардтың үстінде қаражат қарастырылды. Мәслихаттың кезекті сессиясында сөз алған шаһар басшысы қала көлемінде атқарылған жұмыстарға тоқталды. Биылғы бюджет өткен жылдармен салыстырғанда 3 есе көп. Қала әкімі бұл үрдісті облыс орталығында іске асып жатқан құрылыс жұмыстарының жол салу мен аулалардың көптеп жөнделуімен түсіндіріп берді. Мәселен, биылғы жылы құрылыс үшін 10,2 миллиард теңге бөлініпті. Бүгінде нұрлы жер бағдарламасы арқылы 15 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы басталған. Олардың 3-еуі пәтер кезегінде тұрған азаматтарға арналыпты. Оралдықтар үшін өзекті мәселелердің бірі жол. Аталмыш мәселе 2 жылдан бері біртіндеп шешімін тауып келеді. 2 жылдың ішінде қала аумағында 178 көшенің жолы жөнделген. Қазіргі таңда жақсы және қанағаттанарлық жолдың көрсеткіші 76% құрап отыр. Сондай-ақ биыл аулаларды жөндеуге де ерекше көңіл бөлінгені белгілі. Ағымдағы жыл қаламызда 29 аула жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы жұмыстарға бюджеттен 485 миллион теңге қаражат бөлінді. Оның ішінде 2 аула қарқынды дамып жатқан Зашиғандық кентінде. Осы бағдарлама аясында 15 мыңнан астам адамды қамтитын 46 көп қабатты тұрғын үйдің аулалары жөнделді. 2018 жылы қала игілігі үшін атқарылған жұмыстарды жіпкізген шаһар басшысы мәслихаттың кезекті сессиясының соңында депутаттарды марапаттады. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.